Армысыздар, эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Ел үкіметі құрамындағы шенеуніктердің ішінде әлі күнге дейін мемлекеттік тілде сөйлей алмайтындар жетерлік. Жезқазған қаласында сауда желісіне қант пен тауық еті шектен тыс жоғары бағамен жеткізіліп отырған. Былтыр тамыз айында оралдық кәсіпкер Еркін Мұханғалиевті асқан қатыгездікпен өлтірген екі жігітке сот үкімі шықты. Қазақстанда салынып жатқан үйлер жер сілкінісіне төтеп бере ала ма? Құрылыс компаниялары сейсмологиялық талаптарды сақтай ма? Түркиядағы залалдан соң қазақстандықтарды алаңдатқан сұрақ осы болды. Депутаттар да бұл сауалды шенеуніктерге қойып көріп еді, нақты жауап ала алмады. Комитет отырысында мәжіліс депутаттарының қарауында бизнесті жүргізуге қатысты бірқатар заңнамалық түзету ұсынылған болатын. Алайда мәжілісмендер бұл заң жобасында нақтылық жоқ деп отыр. Заң шикі дейді. Парламент елде бой көтерген енді салынып жатқан ғимараттардың сейсмологиялық қауіпсіздігіне бақылауды күшейтуді талап етті. Депутат Бақытжан Базарбектің айтуынша, қазір елді алаңдатып отырған бұл сала мемлекеттің бақылауынсыз қалған. Себебі қандай да бір ғимаратты қолдануға рұқсат беретін актіге мердігер, тапсырыс беруші, техникалық бақылау органы қол қояды. Бұл мемлекеттік заңдық тұлға емес. Егер олардың қалтасын қампитсаң, кез келген актіге көзін жұмып қол қоя береді. Мәжілісмен Талдықорған, Алматы, Шымкент және Тараз қалаларының тұрғындары сейсма қауіпті аймақта тұрып жатқанын айтады. Әр көп қабатты үйде мыңдаған адам тұрады. Сол себепті өз ісіне адал емес құрылыс компанияларын қылмыстық жауапкершілікке тарту керек деп санайды депутат Базарбек. Алайда ол ұлттық экономика вице-министрінен осы сауалдарына нақты жауап ала алмады. Мысалы, Алматы қаласы. Алматы қаласында бірталай уже кәдімгі тізесі шығып кеткен тақырыпқа айналды ғой мынау. Таудың бөктерінде үй соғылған, сейсма қауіпті аймақтарда соғылып жатқан үйлер мынау Алматы қаласында. Енді шыны керек соған байланысты сұрақ қойып отырмын. Мынау бизнес аясында, мына заң жоба аясында қандай өзгерістер енгізу жоспарланған? Айта алмай тұр. Мен соңғыдан да мен ашығын айттым бұл жерде. Мынау жай ғана ақ қағаз, ақ қағазда бір әріптер тұр, болды. Егер мынау заң жобаға бір баға берсе, мен екі деген баға беретін едім, шыны керек. Ал вице-министр болса, бұл заң жобасы бір саладағы бақылауды күшейтуге арналмаған деп отыр. Дело в том, что представленные поправки в законодательстве, они не направлены на ужесточение контроля в той или другой сфере. Заңнамаларға түзетулер енгізу белгілі бір салада бақылауды күшейтуге арналмаған. Заң жобасы кәсіпкерлік кодекстегі бақылау процедураларын нақтылауды, мемлекеттік бақылауды анықтап алуға арналған. Түркия мен Сирияда орын алған зілзаладан соң қазақстандықтар да өздері тұрып жатқан үйлерінің сейсма қауіпсіздігіне алаңдаушылық танытып отыр. Алайда біз ойлағандай Алматы өңірі ғана емес, ел аумағының 3-тен 1-іне жуығы сейсмикалық қауіпті аймақ болып табылады. Сонымен қатар соңғы уақытта мұнай мен басқа да пайдалы қазбаларды белсенді өндіруге байланысты бос орындардың пайда болуынан да техногендік жер сілкінісі жағдайлары жиілеп жатыр. Оған қоса мегаполис қалаларда жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай зәулім ғимараттар көбейіп, жылдан жылға биік үйлер бой көтеріп жатыр. Ғимараттардың сейсмикалық төзімділігін кім тексереді және сейсмикалық аймақтарда көпқабатты үйлерді салу кезінде қандай нормалар сақталу керек? Бұл сұраққа әзірге жауап жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Ел үкіметі құрамындағы шенеуніктердің ішінде әлі күнге дейін мемлекеттік тілде сөйлей алмайтындар жетерлік. Белгілі бір заң жобасымен парламентке келген министрлер, вице-министрлер қазақ тілін білмеген үшін депутаттардан сөз естіп жатыр. Мәжіліске бизнесті жүргізуге қатысты заңнамамен келген ұлттық экономика министрінің орынбасары Тимур Жақсылықов қазақша сұраққа орысша жауап берген үшін сынға ілікті. Ал тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамаға сәйкес мемлекеттік қызметке тұру үшін қазақ тілін білу міндеттеліп отыр. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп Қадыр Мырзалиннің айтқаны бүгінгі шенеуніктерге арналғандай. Себебі олардың ішінде екі-үш тілден кем білмейтіндері жоқ. Орысшасы судай, ағылшыны туған тіліндей, одан қалдысы өзге тілдерден де хабары бар. Әттеген айы ана тілі қазақ тіліне келгенде қазақстандық шенеуніктер тілі шықпаған баладай. Жетім баланың күйін кешкен қазақ тілінің мәселесі әлі күнге дейін күн тәртібінен түспей отыр. Парламентке заң жобасын қорғауға келіп тұрған дардай министр, вице-министрлерден депутаттар мемлекеттік тілде қойған сұрағына жауап алмай әлек. Мәжіліс депутаттары өткен аптада ғана энергетика министрі Алмасадам Сатқалиевті қазақ тілін білмеген үшін сынап ескерту жасаған еді. Енді күні кеше алдарына келген ұлттық экономика министрінің орынбасары Тимур Жақсылықов та қазақ тілін білмеген үшін сөз естіді. Тіпті қазақ тіліне дайындап әкелген анықтамалардың өзінде қате өріп жүр.
Но қазақ тіліндегі анықтамаңыздан мен 30%-ын түсінген жоқпын. Мен негізі өзім қазақ тілінің маманымын, өте жақсы білем. Мынаны аударып сіздерге жасап берген редакциялық бөліміңізге сәлемдеме айтып барыңыздар. Мынаны бұдан кейін бұлай жасамасын. Мынаны оқыған адамдардан түсінген адамдар бар ма деп мен сұрақ қойсам, қазір көбісі жоқ деп айтады. Мәжілісмен Қазбек Иса шенеуніктерге парламентке келерде мекен жайға назар аударуға кеңес берді. Бізге келгендер өзге тілге ауысқанда алдында кешірім сұрап алып, содан кейін ауысатын. Ал сіз ескерту жасаса да сол баяғы ескі сөйлеумен, ескі Қазақстанның сөйлеуімен тарта бердіңіз, үн-түн жоқ. Ондай болмау керек. Біз өткен шақырымда ескерту жасағанбыз, айтқанбыз, ол елге тарап кеткен. Осы жерге келетін министрлер, үкіметтің мүшелері, парламентке келетін адреске қараңыздар. Бұл Ресей Думасы емес, Қазақ парламенті, тағы да қайталаймын. Ал депутат Базарбек қазақ тіліндегі сауалына жауап алмаған соң орысша сөйлеуге мәжбүр болды. Мен енді мынау спикерге қай тілмен сұрақ қоятын түсінбей тұрмын. Орысша ма, қазақша ма? Біріншіден мынау депутат сұрақ қойып отыр, енді қазақша ауыс деп. Енді орысша ауыстырайын сұрақты. Во-первых, впервые, наверное, в истории, когда весь депутатский корпус идет на поводу одного вице-министра. Айта кетейік, бүгін ғана Бұқара ақпарат беттерінде Қазақстан Республикасында тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы жария етілді. Тұжырымдамаға сәйкес мемлекеттік қызметке тұру үшін қазақ тілін білу міндеттеледі. Себебі мемлекеттік қызметшілер мен қызмет көрсету органдарына тағы басқа қызметкерлерге қызметке орналасу барысында қазтест жүйесі арқылы тест тапсыру заңнамалық тұрғыда міндеттелмеген. Аталған мәселені қолданыстағы нормативтік құқықтық актілерге тиісті өзгерістер енгізу арқылы шешу қажет етіледі делінген тұжырымдамада. Әзірге құжаттағы бұл ұсыныстың қашан қолға алынатыны көрсетілмеген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Букмекерлік кеңселер, құмар ойындар және интернет желісі арқылы ұсынылатын барлық басты гүлдер қоғамды алаңдатып отырған проблема. Парламент мәжілісінің депутаттары үкіметтен букмекерлік кеңселердің жұмысын бақылауға алуды сұрады. Себебі бұл кеңселер осы күнге дейін адамдарды құмар ойындарына тартып, агрессивті жарнамалық науқан жүргізіп, еліміздің ұлттық қауіпсіздігіне нұқсан келтіріп отыр, дейді халық қалаулылары. Женгіл ақша тауып жылдан баюды ойлағандар букмекерлік кеңселердің жарнамасына құмар ойындар және интернет желісі арқылы ұсынылатын барлық бәсті гүлдерге алданып жатады. Өкінішке орай бұл тұзаққа жастар ілігуде. Отбасы зардап шегіп, салдары қылмысқа алып келеді, дейді мәжілісмен Руслан Берденов. Бас прокуратураның деректеріне сәйкес, өткен жылы 157 мыңнан астам қылмыстық құқық бұзушылық жасалса, соның 20% немесе 31 мыңнан астамы құмар ойындарының еншісінде. Құмар ойынына құнығып, қарызға бешеден батқандар өз-өзіне қол жұмсап жатыр, деп дабыл қақты депутаттар. Осындай құмар ойындарының себебінен түзеу мекемелерінің шығыстары жылына 76 миллиард теңгені құрайды. Бұдан басқа 2022 жылы деректерге сәйкес 3676 суицид фактісі жасалған. Оның әрбір бесіншісі құмар ойындарын ойнайтын адам жасаған. Кешегі күннің өзінде 2000-ға жуық хат келді. 2000-ға жуық хаттың 1000-нан астамы осы өз-өзіне қол жұмсағандардың туыстары, жақындары, достары. Мәжілісмен ұлттық статистика бюросының деректерін ұсынды. Құмар ойындарын ұйымдастыру және бәстігі бойынша көрсетілген қызметтер бойынша соңғы 3 жылда біздің азаматтар құмар ойындарына 1 триллион теңгеден астам қаражат жұмсаған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы лудоманияны ауру деп таныған, еске салғымыз келеді. 2022 жылы ойын бизнесінен біздің үкіметке 109 миллиард теңге салық түсті. Бұл ретте бір адамға шаққанда лудоманияның емдеу курсы орта есеппен 400 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда елімізде 350 мыңға жуық адам бар екенін ескерсек, оларды емдеуге бір жылда 140 миллиард теңге қажет етеді. Қазақстанда букмекерлік кеңселер жарнамаларын айғайлатып қойып жұмысын жалғастырып жатыр. Казиноларды арнайы аймаққа көшіргенмен нәтиже берген жоқ. Өйткені олар интернет арқылы да құмар ойынын ойнай алады. Депутат Берденов халықаралық тәжірибені ұсынды. Көршілес Қырғызстанда букмекерлік кеңселер мен тотализаторлардың қызметіне 2015 жылдан бастап тыйым салынған. Өзбекстанда да тыйым бар. Ал оңтүстік Кореяда Корея азаматтарына құмар ойындарына қатысуға тыйым салынған. Елдегі ойын мекемелері кәрістерден басқа барлық азаматтар үшін ашық. Қытайда да құмар ойындарына ресми түрде тыйым бар. Онлайн казино ойыншылары түрмеге қамалады. Құмар ойындармен байланысты барлық интернет сайттар
бугатталган. Депутаттар биздин элде де осындай тыйымдар салынуу керек деп санайды. Премьер-министр Алихан Смайловтан бардык акпараттык алаңдарда букмекерлик кеңселердин жарнамасына тыйым салууда, кумар оюндарын насихаттайтын сайттарды бугаттауда, банктык карталар, POS терминалдар, уялуу байланыш операторлары аркылуу оюн шоттарынын төлөмдөрүн кабылдауга тыйым салууда талап этти. Асилим Калкен, Ахмедер Алиясов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Жезқазған қаласында сауда желісіне қант пен тауық еті шектен тыс жоғары бағамен жеткізіліп отырған. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі Ұлытау облысы бойынша департамент анықтады. Кәсіпкер қанттың бір келісін 438 теңгеден жеткізіп, ай сайынғы сату көлемі 65 тоннаны құрайтыны анықталды. Аталған жеке кәсіпкер мен комиссия жұмысының нәтижесінде көрсетілген супермаркеттер желісіне қантты делдалсыз тікелей жеткізу туралы келісім жасалып, қанттың өзіндік құны 8% арзандап 403 теңгені құрады. Осылайша Жезқазған тұрғындары ай сайын 2,2 миллион теңгені үнемдейтін болады. Сонымен қатар облыста Амина жеке кәсіпкері тауық етін 15%-дан астам тауарлық үстемемен сату фактісі анықталды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде жеке кәсіпкер әкімшілік жауапкершілікке тартылып, баға 10%-ға бір келі үшін 1220 теңгеден 1098 теңгеге дейін төмендетілді. Ұлытау өңіріндегі әлеуметтік мекеме басшысы зейнеткерлер мен мүгедектердің қаражатын жымқырып келген. Әлеуметтік мекеменің басшысы лауазымды тұлғалары мен қызметкерлеріне құралған қылмыстық топтың заңсыз әрекеттерін қаржылық мониторинг агенттігі аумақтық департаменті әшкереледі. Қазіргі уақытта жалпы соммасы 12 миллион теңгеден астам аса ірі көлемдегі алаяқтық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Тінту кезінде қариялардың 799 мың теңге көлеміндегі зейнетақы төлемдері оларға тиесілі банк карталары, сондай-ақ аталған тұлғалардың қылмыстық әрекеттерін дәлелдейтін басқа да заттары мен құжаттар тәркіленді. Толық және жан-жақты тергеуге кедергі келтіру, сондай-ақ қылмыстың ізін жасыру және жою әрекеттеріне байланысты аталған мекеменің басшысы ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сот 2 айға дейін қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасына санкция берді. Қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес басқа мәліметтер жария етуге жатпайды. Еске салайық, бұдан бұрын қаржылық мониторинг агенттігі Қарағанды облысы бойынша департаменті қамқор жедел алдын алу шарасы аясында Абай қаласындағы қарттар үйінің қамқорлығындағы 90 адамның қаражатын ұрлау фактісін анықтаған болатын. Оның ішінде 30 мүгедек және 60 зейнеткер бар. 62,3 мың қарыз алушыға банктік қарыздар мен микрокредиттер бойынша жасалған шарттардың талаптарына өзгерістер мақұлданды. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі хабарлап отыр. Агенттіктің деректеріне сүйенсек, 2023 жылдың алғашқы 2 айында банктер мен микроқаржы ұйымдарына жасалған несиелік шарттардың талаптарын өзгертуге 93 мыңнан астам қарыз алушы жүгінген. Несиені қайта құрылымдау үшін не істеу керек? Сюжеттен көрейік. 2023 жылдың қаңтары мен ақпан айларында банктер мен микроқаржы ұйымдарына жасалған несиелік шарттардың талаптарын өзгертуге 93 мыңнан астам қарыз алушы жүгінген. Азаматтардың 70%-дан астамы қарыздар мен микрокредиттерді қайта құрылымдауға мүмкіндік алды. Несие төлеу мерзімін өткізіп алған жағдайда несие алған банкке немесе микроқаржы ұйымына барып арыз жазу керек. Қажетті құжаттар тізімі мынадай. Это может быть там отсрочка, это может быть снижение платежей. Өтінішке міндетті түрде сіздің қаржылық жағдайыңыздың нашарлауын растайтын құжаттарды қоса беру қажет. Бұл сіздің қаржылық және әлеуметтік жай-күйіңіз туралы ақпарат, өз міндеттемелеріңізді толық көлемде орындауға мүмкіндік бермейтін кірістеріңіздің төмендеуі немесе болмауы және басқалар болуы мүмкін. Сұратылған құжаттарды ұсынбау қарыз алушының өтінішін қараусыз қалдыру үшін негіз болады. Заң бойынша жауапты күту 2 аптадан астам уақытты алады. 15 күн ішінде сізге қабылданған шешім туралы хабарлайды. Несие берушімен ымыраға келе алмаған жағдайда қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне жүгіну қажет. И приложить свое заявление кредитору. Өз арызыңызбен сізге бас тартқаны жөніндегі анықтамаларды агенттікке тапсырасыз. Агенттік өз тарапынан екі жақты мәмілеге келу жолдарын қарастырады. Айта кетсек, банкрот жеке тұлғалардың есептен шығарылған борыштары жеке табыс салығынан босатылады. Банкроттық немесе төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі қолданылғаннан кейін есептен шығарылған міндеттемелер табыс болып есептелмейді. Тілге тие кетейік, банкроттыққа өтініш бергендегі мемлекеттік баж мөлшері 1035 теңгені құрайды. Соттың банкроттық рәсімін аяқтау туралы ұйғарым заңды күшіне енген, не мемлекеттік органның соттан тыс банкроттық рәсімін аяқтау және борышкерді банкрот деп тану туралы шешімі шығарылған салық кезеңін дебиттік жеке тұлғаны банкрот деп тануға, жеке тұлғаға тауарларды сату, жұмыстарды орындау, қызметтерді көрсету кезінде қанағаттандырылмаған талаптар күмәнді талаптар болып есептеледі.
және корпоративті табыс салығын есептеу кезінде шегерім қолданылады. Сондай-ақ, қосылған құн салығын төлеуші салық кезеңінде салық салынатын айналымнан осындай тұлғаларға өткізілген тауарлар, жұмыстар, көрсетілетін қызметтер бойынша күмәнді талаптың бір бөлігін немесе бүкіл мөлшерін азайтуға құқылы. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК42 телеарнасы. Былтыр тамыз айында оралдық кәсіпкер Еркін Мұханғалиевті асқан қатыгездікпен өлтірген екі жігітке сот үкімі шықты. 32 жастағы Руслан Қожантаев пен 22 жастағы Тұрлан Амангелдіні алқабилер соты кінәлі деп тауып, 15 жылға бас бостандығынан айырды. Естеріңізде болса, Руслан Қожантаев пен Тұрлан Амангелді Ерік Мұханғалиевті өзінің мейрамханасында пышақтап өлтіріп, оқиға орнынан бой тасалаған еді. Содан бері 8 ай уақыт өтіп, кінәлілерге соттың соңғы шешімі оқылды. Оларға тиіс қатысты жаза мерзімін талқылау барысында алқабилер әрқайсысына 15 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындау қажет деп тапты. Енді жәбірленуші талап арызы ішінара қанағаттандырылды. Жәбірленуші өзінің кәмелет жасына толмаған 3 баланың мүддесі үшін 90 миллион теңге өндіруді сұрады. Яғни моральдық зиянды. Бұл енді қойып отқан моральдық зиян мөлшері тым көп, сондықтан сот әр сотталушыдан жәбірленушінің пайдасына 15 миллион теңгеден өндірді. Осылайша Ерік Мұханғалиевті өлтірген екеуге бүгін сот үкім шығарды. Олар алдағы 15 жылын темір түрмеде өткізетін болды. Айыптыларға Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 5-ші, 2-ші, 7-ші тармағы бойынша кісі өлтірді деген айып тағылды. Ал бұл іске кінәлілердің туыстары үкіммен келіспейтінін жеткізді. Олардың айтуынша, бұл қылмыс тапсырыспен жасалған. Жәбірленуші болып отырған қатын сол заказ берген. Сол заказ берген 4-ші тамыз күні Бүшетай мейрамханасының артына барып, 630 қаз мініп жүрген машинасы Прадыма Низат анау аяқ машинаның ішінде Халит пен Тұрлан барған бірге. Тұрлан артында отырған кім деген? Халит деген жан Қожантаев. Кім дегенде свой деген. Сол кезде жазып алған запись менде. Бала жазып алды менде бар, мен қуынам. Бұл 15 жылға біз кеспейміз. Еске салсақ, күдіктілер үстел басында отырған кәсіпкерді бас салып пышақтап тастаған. Терезеден сыртқа қашпақ болғанда қуып жетіп аяусыз тепкілейді. Жәбірленуші сол жерде көз жұмды. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ, тараптар апелляция беруге құқылы. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТТК42. Маңғыстау облысының орталығындағы 20-ші шағын ауданында орналасқан Отырар Сити тұрғын үй кешенінің тұрғындары бас көтерді. Олар үйдің сапасы сын көтермей тұрғанын айтып, мердігер мекеме жайсыз баспананы сатты деп отыр. Қарашаның шағымын тыңдап қайтқан әріптесім толықтырсын. Алданып қалдық деген тұрғындар 2 жылдан бері бармаған жеріміз, қақпаған есігіміз қалмады дейді. Бұл үйлердің төңірегінде мәселені тізбектей берсең шеті жоқ сыңайлы. Сырттағы су ағардан бастап, қоқыс төгетін орындары мен ауладағы балалар ойын алаңы талапқа сай салынбаған деп шағымданды тұрғындар. Бұдан бөлек, жедел сатының сілкініп қозғалуы, жертөледегі су айдау қондырғысының ызыңдаған дыбысы және тоқ көзінің жиі сөнетіні тұрғындарды әбден мезі қылғанға ұқсайды. Сөйтсем қалған кезде бізде су кетеді ғой, су кеткенде анадан бәрінен су кетіп, түгел этажымыздың бәрін су алады. Көріңіздер бәрін. Даже астына атапетильный системаны дұрыс жүргізбеген. Кейбір үйлерде су кетті бірнеше рет. Біздер Отырар Сити тұрғын үй кешендерінің тұрғындары алғашқы мәселе тоқ мәселесі. Мына біздерге осы тұрғын үй кешеніне келетін, ауыстан келетін тоқ бірнеше жерден үзілген. Ол ертең алдағы уақытта нагрузка болған кезде жанбай қалады, жұмыс жасамай қалады. Осы күнге дейін де зардабын көрдік. Тоқ бірнеше рет айлық қалды. Екінші мәселе үйдің сыртқы келбеті, мына суретте көріп тұрғандай, сыртқы келбет ешқандай өзінің проект бойынша, жоба бойынша сай емес. Жарық шамдарының біреуі жанса, біреуі жанбайды. Келесі мәселе канализация вытяжка. Вытяжка дұрыс жалғанбаған. Ол тоқ нені тартқан кезде, ауаны тартқан кезде үйге қайтадан еш шығады. Сосын жел болған кезде салдырлап дауыс шығады. Келесі мәселе мына балдардың алаңқайы. Балдардың алаңқайы өте кішкентай. Өзің тұрғын үй кешенінің балдарына ешқандай сәйкес келмейді. Және де мына жерде қоймада 3-4 жыл бойы ол жатты, күннің астында күйіп. Қазір өздеріңіз түсіріп алсаңыз да болады, сынып ешқандай пайдалануға келмей тұр.
Келесі мәселе генератор мәселесі. Жаңа тоқ айырылған жағдайда біздің тұрғын үй кешеніміздің барлық үйлері тоқсыз қалады. Лифт қосылмайды. Үйге су келмейді, жылу келмейді. Соның барлығына генератор қойылады деп әуелде жобада болған, бірақ генератор қойылған жоқ. Иә, тұрғындардың бас ауруы болған ең басты проблемасы тоқ жүйесінің нашарлығы. Қысы жазы бір қосылып, бір сөнетін электр қуаты жауыр болған проблемаға айналған. Айтуларынша, жедел сатының ішінде адам қалып қойған күндер де болыпты. Қарапайым қызмет түрінен мақұрым қалған тұрғындардың шағымы мен облыстық сәулет құрылыс бақылау басқармасына хабарластық. Мамандар былай дейді. 2 жыл мерзім өтіп кеткен объекті, яғни бұл объекті пайдалануға берілген объект. Енді қандай да бір құрылыс саласында заңнамасы бұзылған, заң бұзушылықтар анықталған жағдайда, соның ішінде жаңа тіреу, қоршау, жаңа конструкциялар бұзылған жағдайда, жаңа жобадан ауытқу фактілері болған жағдайда біздің басқармаға тиісті өтініш жолдауға болады. Басқарма осы өтініштің аясында, яғни кәсіпкерлік кодексінің баптарына сәйкес тиісті тексеру жұмыстарын тағайындайды. Тексеру жұмыстарын тағайындап, сәйкесінше тиісті шаралар қабылданатын болады. Бұл әкімшілік құқықтық бұзушылық туралы шаралар, одан кейін нұсқама, кемшіліктерді жою туралы беріледі. Бұл нұсқамалар барлық құрылыс субъектілеріне орындалуға міндетті. Бұл қолданыстағы заманның талаптары. 2 жылдан бері шешімін таппаған жұртқа тиісті басқармаға барып, шағым жазудан басқа амал жоқ. Ал мамандар сол арыз бойынша заң аясында жұмыстанатын боламыз деп отыр. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Маңғыстау облысы перинаталдық орталығының дәрігерлері нәрестелер мен олардың аналарын перзентханадан шығарып алу кезінде есік алдындағы шоудан әбден мезі болған. Себебі бұл ду-дүрмек орталықта босанатын аналар мен өмір үшін күресіп жатқан шала туған сәбилерге кесірін тигізіп отыр. Осы орайда перинатал дәрігерлері үндеу жариялады. Медицина қызметкерлерінің айтуынша күн сайын перинаталдық орталықтың маңынан музыканттар, аниматорлар және қымбат көліктер қатысатын шоу бағдарламалар жұмысқа кесірін тигізеді. Олар алғашқы күндерде анасы мен сәбиге тыныштық қажет дейді. Ал келушілерге ескерткенмен нәтиже шамалы. Оларды кіргізбеуге тағы да қауқарсыз екендерін айтады ақ халаттылар. Айта кетейік, орталықтан күніне 25-30 нәресте үйіне шығарылса, сонша бала өмірге келеді екен. Баласын бауырына басып қуанып жатқан аналар да бар. Оны бауырына баса алмай әртүрлі жағдайлар болып жатырған аналар да бар. Оның бер жағында қарқынды терапия бөлімінде өмір үшін арқалысып жатырған аналар да бар. Жасыратын жоқ. Кішкентай нәрестелер оның қасында. Оны барлығына да ең бір жайлы біз жағдайды тоғызып отырмыз. Бірақ енді кішкене осындай бір жағдайлар әсер етіп тұр. Біздің жұмысшылардың да қызметтеріне осы қызметтеріне де осы біздің жаңағы зейін қойып қағаздарын толтыруға немесе соған да біздің осы сағат 2-ден бастап кешке 6-ға дейін осы бір той-думан өзінің кер әсерін туғызып тұрғаны жасыра алмай отырмыз. Жансақтау бөлімінде салмағы 500-700 грамм болатын жаңа туған нәрестелер өмір үшін күреседі. Олар үшін аналары алаңдайды. Мұндай кезде аналар да сәбилер де тыныштықты қажет етеді. Көшеден шыққан музыка палаталарға жетеді. Бұл өз кезегінде дәрігерлерге де кедергі келтіреді деп түсіндірді орталықтың маманы. Келіншегім бұйырса, бірінші күн шығады Алла қаласа. Содан енді мына жақта дүркіретіп жасаудың енді қажет жоқ деп ойлаймын. Енді әртүрлі жағдайлар болып жатыр ғой. Барлығын үйде жасаймыз. Бұйырса Алла қаласа үйде тойлаймыз тұмыластарымызбен, жақын жуықтарымыз. Мына жерді ұшу қылу, жаңа әртістер жалдау, жаңа кортеж жасау ол негізінде қажет емес нәрсе. Ұят негізінде. Енді әртүрлі жағдай жаңа айтып отырмық қой. Біреуде мынандай кетіп жатыр, шетінеп кетіп жатыр деген сияқты. Қиналыспен қарайды. Жоғарыдан жаңдай. Жасыратыны жоқ. Перзентханада қайғылы оқиғаларда болады. Сондықтан ең жақын туыстары болып, кемінде 2-3 адам шығарып алуға келіп, қалған ойын сауықты орталықтан тыс аумақта өткізсе екен дейді дәрігерлер. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атыраулық кәсіпкерлер қала ортасындағы айналма жолдың маңынан заңсыз ғимарат салмақшы. Жұмысқа білек сабана кіріскен азамат тіпті аумақтағы тал теректерге отап тастапты. Бұған белсенділер қарсылық білдірді. Ал әкімдіктегілер не дейді? Мәселенің жай жапсарын әріптесім анықтап көрді.
Ақжай қонақ үйі маңынан құрылысты қыздырмақ болған кәсіпкер осыған дейін өзінің 16 соттық жерін мемлекет мұқтаждығына беріпті. Биліктегілермен келісімге келіп, өзіне қала ортасынан жер телімін алған. Айналма жолдың қасынан екі қабатты ғимарат салмақ болыпты. Бұған жергілікті белсенділер қарсылық білдірді. Уверен все-таки, что здравомыслие восторжествует. Менің ойымша, бұл іске жергілікті билік, сот немесе прокуратура органдары араласып, бассыздыққа жол бермеу керек. Мына жерге қандай да бір ғимараттың салынуына қарсымын. Жайқалып өсіп тұрған ағаштарды отап тастаған адамдардың өміріне қауіп тудыратыны анық. Тіпті адам өлу фактісі тіркелуде мүмкін. Себебі бұрылыста жаяу жүргіншілер жолағы бар. Әкімдіктегілер жерді бизнес иесіне бергенімен кәсіпкердің жобасын мақұлдамапты. Демек, тұрғын шағын дүңгіршек сынды нысанмен ғана шектелмесе, екі қабатты ғимарат салуға рұқсат жоқ. Қазіргі уақытта осы жер телімінен құрылыс нысанын салуға өтініш білдірген, алайда қала құрылыс талаптарына сәйкес біздің Атырау қала сәулет бөлімі тарапынан бас тартылған болатын. Ғимарат неғұрлым қызыл сызыққа жақын орналасуына орай, және де өзге де өрт қауіпсіздік талаптары бар, сонымен сәйкес мына нормативтер бар, мына парковка, көлік қою орнына сәйкес, соған сәйкес бас тартылған қазіргі уақытта. Кәсіп иесі алдымен отап тастаған 15 ағаштың орнында 150 тал егу қажет. Кейін сұнған жобасын қайта жасайды. Олай болмаған жағдайда жол жиегіндегі аумақта құрылысты бастай алмайды. Нұрбек Бақтайбек, Байзақ, ТДК 42, Атырау. Орал қаласының қосымша білім беру орталығында әжелер өсиеті тәрбие қазығы деген атаумен әже тәрбиесін насихаттауға арналған қыз балалармен жұмыс алаңы ұйымдастырылды. Қосымша білім беру орталығында сәуір айында өтетін шаралардың барлығы қыз тәрбиесіне арнаған. Толығырақ келесі сюжетте. Бұрын атана баланың бойына ұлттық салт-дәстүрді сіңіруді әжелеріне тапсыратын. Бүгінгі ұрпақтың көзқарасы өзгерген, сол себепті отбасы құндылығын дәріптеуде әжелердің рөлі ерекше. Қалалық қосымша білім беру орталығында ұйымдастырылған тәрбие алаңына ақжолықты әжелер шақырылып, қыз балаларға тағылымды әңгіме айтылды. Өйткені қыз баланың бойына жастайынан ұлттық құндылықты сіңіруде үлкендердің рөлі айрықша. Заман ағымына сай қажеттіліктер де өзгеріп, жас ұрпақ ғылым мен білімге ден қойғанымен тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашау екен Әбу Насыр әл Фараби айтып кеткен. Сол себепті білімді ұрпақ бойында ұлттық құндылықты қоса сіңіру бүгінгі күннің басты талабы. Ата көрген оқ жонат, әже көрген тон пішеді демекші, әжелердің тәрбие сағатын арнап отырмыз. Қыз балаларға арналған, олар өздерінің жаңағы кейінгі ұрпаққа қыз баланың тәрбиесі туралы бізге айтып түсіндіретін болады. Оларға жаңағы өздерінің өмірлік тәжірибелерімен бөлісетін болады. Бүгінгі таңда және де қыз баланың бойында қандай тәлім тәрбие болу керек, қандай қасиет болу керек, жалпы қыз баланың сымбаттылығы туралы, жүріс-тұрысы туралы, өмірдегі өзінің орны туралы айтып түсіндіретін болады. Қазақта ата-әжесінің тәрбиесін көрген бала өзгеше, қоғамда орын алып жатқан жағдайларға көзқарасы бөлек болады деп бағалаған. Өйткені ауыл үлкендерінің жанында жүріп, олардың өнегелі әңгімесін тыңдап өскен баланың сана-сезімі басқалардан ерек қалыптасады. Сондықтан әжелерді таптырмас тәрбие мектебі дейміз. Бұл күнгі алаңға арнайы шақырылып, көпті көріп немере тәрбиелеп отырған әжелер мектеп жасындағы қыз балаларға ақыл-кеңестерін айтып қана қоймай, ас үй тірлігін меңгеруді, көпшіліктің ортасында өздерін ұстауды, әдемі жүруді үйретті. Мысалы, қыз бала жаңа айтып өттім, 6 жасынан бастап үйреткен деп. Ұршық жүн түту, ұршық үйіру, құрақ құрау, сосын қабелен тұқу болсын, қазіргі заманға сай. Сондайларды ол әженің қолынан бәрі келеді ғой. Жаңағыда жас аналардың қолынан бірде келер, бірде келмес. Әже бәрін біледі. Ол қазірден бастап сол балаға әрине үйретуге болады. Өйткені әженің бойында ол қасиеттің бәрі бар. Қол өнерлік мысалы, ісмерлік. Балалардың бос уақытын ұтымды пайдалануға себеп болып жүрген білім ұйымына 2000-нан аса оқушы түрлі бағытта тәлім алып жүр. Солардың дені қыз балалар. Ашық алаңға шақырылған бұрымдыларға әжелер тақия тігуден шеберлік сағат ұйымдастырса, үйірменің өнерлі өрендері әннен шашу шашты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Атырау облысының Шаймардан Сариев атындағы көркем сурет және қолданбалы сәндік өнер мұражайы Орал қаласында. Өнер ұжымы 14-30 сәуір аралығында Ақжайық өңірі халқының назарына өз туындыларын ұсынбақ. Толығырақ тілшіміз Қаламқас Бейсенғалиқызы тарқатсын. 1992 жылдың 2 сәуірінен бастап қызмет етіп келе жатқан Атырау облыстық көркем сурет және қолданбалы сән өнерінің мұражайы бүгін Оралдың төрінде Атамекен өнер ордасында өз туындыларын халыққа ұсынды. Жалпы осы көрменің мақсаты Қазақстан бейнелеу өнерінің кеңінен насихаттау. Біздің Атырау музейінің, өнер музейінің құнды қорымен таныстыру. Осы музей аралық екі мәдени ошақтың
қарым-қатынасын нығайту болып келеді. Көрмеге қазақстандық қылқалам шеберлерінің 65 заманауи туындылары ұсынылып отыр. 70-ші және 90-шы жылдардың ортасында заман талабын сезіне отырып бейнелеген бір қатар тұлғалардың да еңбектері тысқары қалмады. Туындылары бағаланып, алғыс хаттармен марапатталды. Бейнелеу өнеріне құштар жандарға жалпы бір серпіліс береді деп ойлаймын осындай көрме. Алда да осындай ай сайын осындай көрмелер тұрақты өткізіп тұратын болады. Бұның маңызы жас ұрпақты жалпы өнерге, рухани дүниеге, мәдениетке тәрбиелеуде бейнелеу өнерінің алатын орны өте ерекше, өте жоғары. Иә, сурет өнері белгілі бір ұлттың салт-дәстүрін дәріптеу, тарихын келер ұрпаққа жеткізу ғана емес, сол елдің өз тарихын, тұлғаларын тану, құрметтеу, ұрпағын отаншылдыққа тәрбиелеу құралы қызметін атқарады. Мұлқау бейнені мыңдаған жылдар бойы тілсіз ақ түсінікті сөйлетіп қою тек талантты өнер иесі суретшінің ғана қолынан келмек. Қалымқас Бейсенғалиқызы, Виктор Протков, Аймұрат Жағыппар, ТТК-42 телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осы. Қадірменді телекөрермендер, жексенбі күні эфирде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Бағдарлама жүргізушісі Жандос Хамза. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-қабатында орналасқан.